біздің бір қасиетіміз бар дейді. Бізде артқа шегіну мүмкіншілігі бар дейді. Артқа шегіне аламыз. Біз қателіктерімізді қайтадан түзете алатын бізде мүмкіншілік бар дейді. Дінді жеткізуде ділмарлық қажет. Асыл дініміздің алуан-алуан қағидалары салт-дәстүр мен ұштасқанда ғана тілге жеңіл, жүрекке жылы тимек. Дана бабалардың осы ұстанымы күні кеше қайта жаңғырып, Нұр Мүбәрәк университетінің төрінде айтулы сайыс өтті. Имамдардың дін мен дәстүр жайлы білімі сынға түскен интеллектуалдық жарысты Алматы қаласы дін істері басқармасы мен үш байлық қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Осы 42 ауында басталып, қаламыздағы имамдардың арасында біліктілігін жағы сынау үшін имамдардың арасында біздің қазақтың тарихы, салт-дәстүрі, әдет-ғұрпын жағы білу деңгейін қарау үшін және соған ынталандыру үшін осындай елтаным байқауын жарияладық. Имамдарымыз бар, қазақ тілін шұбар-шұбар сөйлеп жатады. Ал енді біз осы байқау арқылы қазақ тілінің мәйегін, оның тіл байлығын қаншалықты деңгейде қолдан алады деген сондай-ақ біздің еліміздің әдет ғұрпын, ырым, салттарын, дәстүрін қаншалықты деңгейде меңгерген деген осы сұрақтарға жауап іздеп, имамдардың аталған саладағы білігін сарапқа салып отырмыз. Сайыс екі кезеңнен тұрды. Алғашқы сынға 24 имам қатысып, дінге қанық, тілге жүрік 8 имам суырылып екінші кезеңге өтті. Ақтық бәсекенің шарты бойынша имамдардың ұлттық танымы, дәстүр жайлы ілімі, қазақтың дін таратушы және ағартушылары жайлы білігі, сондай-ақ сөйлеу мәнері сыналды. Университет төріне жиылған патша көңілді көрермендер шешен тілді имамдардың білім парасатына куә болды. Бірінші кезеңде тапқырлығын паш еткен 8 имам ақтық бәсекеде де тамаша өнер көрсетіп, әділқазылардың жоғары бағасына ие болды. Жігіттердің шын мәнінде дайындалғанын көрсетіп отыр. Тақырыптар әртүрлі болды. Бүгін 8-і де жүлде алды. Бас жүлде бірінші орын, екінші орын, үшінші орын, одан кейін екі номинация болды. Содан кейінгісі ынталандыру сыйлығы. Енді біздің қазақ халқының салт-дәстүрі өзінің жоралғысы исламнан бөлек емес. Бұл өте қатты бір-біріне тығыз байланысқан, яғни ет пен сүйектей, күн мен оның сәулесіндей, ағаш пен оның жемісі секілді салт-дәстүріміз исламмен біте қайналып, бабаларымыз сол исламды өзінің өміріне салт-дәстүріне енгізіп жіберген. Қазіргі таңда қоғамда көріп жатырмыз көптеген кейбір ағымның тұстарында көзқарас мына дініміздің ішіндегі ұштасып жатқан қазақ халқының құндылығы, яғни дәстүріміздің кейбір мәселелеріне қарсы келеді. Алайда біздің бабаларымыз осы діннен алынған құндылықтан дәстүріміз, қазақи қалпымыз қалыптасқандығын осы сайыс нестейді бізге айқын дәлел ретінде. Имандылыққа тәрбиелеу имам ісі, десек те, уағызды халық түсінетінді етіп жеткізу асқан шеберлікті қажет етеді. Сайысқа қатысқан 8 имам өздерінің біліктілігін дәлелдей білді. Қатысушылардың барлығына марапат қағаздарымен қоса ақшылай сыйлықтар табыс етілді. Шара соңында жарыстың басқасында жүрген азаматтар осы текте сайыстардың болашақта әлі де ұйымдастырылатындығын жеткізді. Айдос Ақмырза, Дидар Елеу, Асыл Арна.